Бұрындары қарапайым телефоннан шағын видеоны көру үшін кем дегенде 5-10 минут уақыт өтетін. Қазір сымсыз байланыс жүйесі жақсы дамып келе жатыр. 2, 3, 4G пайда болды. 5G дәуірінің алдында тұрмыз қазір. Бұл бағыт Қытай мемлекетінде жақсы дамыған. Біз олармен мемлекетіміз әріптестік орнатып, осы саланы дамыту бойынша жұмыстар атқарылып жатыр. Жалпы елімізде 5G қалай енгізілетін жөнде бүгінгі бағдарламамызда толыққанды айтып беруге тырысамыз. Ассаламу алейкум, эфирде ғылым бағдарламасы, бізбен бірге болыңыздар. Ұялы байланыс стандарттарының жаңа буыны әр 10 жыл сайын әзірленіп отырады. Мысалы, 1981 жылы бірінші стандарт 1G пайда болып, әлемді там сандырса, 1992 жылы 2G желісі іске қосылып, адамзат ақылының одан әрі артқандығын көрсетті. Ал 2001 жылы олда ескіріп, 3G форматына көштік. 2010 жылдың аяғында сол кез үшін үлкен мүмкіндіктерді жүзеге асыратын 4G стандарты енгізілді. Ал қазір қолданыстағы 3 және 4G шеше алмайтын жаңа технологиялар пайда бола бастады. 5G дегеніміз сымсыз байланыстың жаңа буыны. Әлемде сымсыз технологиялар 1970 жылдан бастап дамып келе жатыр. Олар жылдан жылға өзгеріп, жаңарып, және әр өзгерісті жаңа буын дейді. Ал G дегеніміз ол ағылшын тілінен шыққан generation сөздің қысқартылған аббревиатурасы. Күрделі медициналық операцияларды онлайн түрде жасау, виртуалды жүйелерді қашықтан басқару, жасанды интеллектпен жұмыс істеу. Осының бәрі жылдам әрі сапалы байланысты қажет етеді. Осы ретте қазір әлем бойынша 5G желісін іске қосу үрдісі басталды. Сала мамандары желінің радио диапазонын белгілеп, ақпарат толқынын тарату тетіктерін әзірледі. 4G мен 5G-дің айырмашылығы туралы айтсақ, қазір интернет трафикке сұраныс артқандықтан, сондай-ақ жолданатын ақпарат көлемі жыл санап үлкейіп бара жатқандықтан, 5G-дің жеке радио диапазоны белгіленді. Жаңа спектрлік диапазон 10 мегагерцті құраса, миллиметрлік бендте 1000 мегагерцке, яғни 1 гигагерцке дейін жетеді. 4G мен 5G-дің айырмашылығы осы сипаттамалармен ерекшеленеді. 5G технологиясы, 4G технологияның айырмашылығы көп емес. Бірақ жаңа технология жоғары жылдамдық және көтерім сапа береді. Негізгі айырмашылықтары жаңа радио желі диапазоны және жаңартылған модуляция. Базалық станция тығыздығы, оптикалық инфрақұрылым. Халық арасында жаңа 5G желісі денсаулыққа зиян деген қауесет бар. Бас аурулары пайда болады, қатерлі ісік тудырады деген ақпар ғаламторда шарлап кетті. Мамандар бұл туралы былай дейді. Ожидать какого-то влияния. Миллиметрлік диапазонда адам денсаулығына зиян келуі мүмкін емес. Бұл күлкілі тіпті. Мәселен, 5G тарататын станциялар шағын болады деп күтіледі. Олар тіпті үй ішінде орнатылуы мүмкін. Себебі миллиметрлік диапазонға қабырғаның қалыңдығының өзі кедергі келтіреді. Яғни сигнал тарату ара қашықтығы аз. Бір қызығы қарапайым халық 2, 3 және 4 жүйелердің қауіптенбейді. Ол жүйелер кез келген кедергіден өтіп, желі толқындарын еркін таратады. Олардың диапазоны тіпті 2-3 шақырым жерді қамтиды. Айырмашылықты көріп отырсыздар ғой. Сондықтан жаңа желінің қауіпі туралы айтылғанның бәрі қауесет. Мәселен, қазір Америка елі 2G технологиясынан толық бас тартып отыр. Ал Еуропа елдері 2021 жылы 3G-ден арылады. Яғни осы диапазондарды 5G желісін енгізуге қолданбақ. 2018 жылы ақштың денсаулық сақтау министрлігі егеу құйрықтарға радио толқындардың әсерін сынақтан өткізіп көрді. Оның нәтижесінде кеміргіштің жүрегінде қатерлі ісік пайда болған анықталды. Тест 2 жылға жалғасты. Зерттеу барысында бірнеше мобильді телефон егеу құйрықтардың қасына күніне 9 сағат бойы қойылған. Ал сынақтағы смартфондар 2 және 3G жүйелеріне қосылған еді. Айта кетері, қатерлі ісік егеу құйрықтардың тек аталық түрлерінен анықталған. Ғалымдар қазір 5G технологиясының зияны 2, 3 және 4G жүйелеріне қарағанда қауіпсіз екенін дәлелдеді. Менің ойымша, халық тек нақты ақпарат тарататын ғылыми сайттар мен ресми органдардың мәлімдемесіне сену керек. Радиожелілік технологияның зияндығы жоқ, егер ол сәйкес талаптар бойынша орнатылып және қолданса.
Әлемде қазір радиофобия бар адамдар көбейіп бара жатыр. Ол жағдай негізінде шешілімді. Егер үкіметпен операторлар бірігіп, халыққа көп ақпарат 5G технологиясы туралы хабар таратса, ол технологияның зияндығын зерттеу нәтижелерін көрсетсе, ондай қиындықтар шешіледі. Жиналған материалдар мен зерттеу нәтижелері қолжетімді болу керек. 5G желілері жақын арада енгізілгенімен, қазір ол жүйені толық пайдаланалатын қондырғылар, яғни смартфон, ноутбук, телевизор және тағы басқа техниканың жоқ екені белгілі. Алайда мамандардың сөзінше, 5G-ді қабылдай алатын қондырға прототиптері қазір дайын. Мобильді байланыс қызметін ұсынатын компаниялар бүгінде осындай техниканы лицензиялау ісімен айналысып жатыр. Предоставляет для применения этой техники. 5G желісі әзір, онымен жұмыс істейтін техника дайын болғаннан кейін мобильді оператор қызмет ұсынатын желі диапазонына рұқсат алуы тиіс. Ал радио жиілікті спектрді тиісті мемлекеттік орган белгілейді. Бірде бір мобильді оператор бұл рұқсатнамасыз жұмыс істей алмайды. Қазір мемлекет тиісті радио желілерді бөлу ісімен айналысып жатыр. Негізі бұл жұмыстар бірнеше жыл уақытты қажет етеді. Десе де біз жыл соңына дейін аяқтаймыз деген ойдамын. Радио диапазондардағы жиіліктер белгіленгеннен кейін 5G желілері жұмыс істейтін орындар біртіндеп анықталып, келер жылы пайда болады деген ойдамын. Қазір елімізде 5G технологияларын зерттеуісі қолға алынған. Түрлі шетелдік компаниялар ұсынған қондырғылар сынақтан өткізілді. Сондай-ақ желілердің тарату күші мен шыдамдылығы қаралды, дейді маман. Мәселен, өзге елдерде телемедицина, өнеркәсіп, тау-кен өндірісін цифрландыру және ақылды қалаларды дамыту ісінде қолдану мүмкіндіктеріне талдау жасалған. Мы очень много тестов проводим. Біз жүйені тексеретін көп сынақтар өткіздік. 20 шақты компанияның 5G саласындағы өнімін зерттедік. Радио жиіліктерді тиісті тестін өткіздік. Негізі біз өзге елдердің дайын технологияларын алмақ емеспіз. Біз өзіміздің нарыққа қажет өз өнімімізді шығарғымыз келеді. 5G жүйесі енгізілгенде оны тарататын құрылғылар саны күрт өсетіні белгілі. Осы ретте біз виртуалды ақпарат тарататын қондырғы жүйесіне көшпекпіз. Біздің компания 5G тарататын станцияның өзіндік үлгісін әзірледі. Сондықтан бұл салада біздің жеке қорғаныс бағытымыз бар десек болады. Интернет еш кедергісіз жұмыс деген жағдайда көптеген артықшылыққа қол жеткіземіз. Денсаулық сақтау саласында нақты уақыт режимінде қашықтықтан күрделі операциялар жүргізуге қолдануға болады. Жалпы 5G технологиясы үшін тартылатын инвестиция көлемі үлкен болғандықтан, бірінші кезеңде бұл технологияны республикалық маңызы бар қалаларда енгізу жоспарланып отыр. Менің ойымша, болашақта біздің елімізде 5G технологиясының іске қосылу мүмкіндігі елдің ең танымал саласында бар. Олар мұнай-газ секторы, тау-кен бағыты және тағы да басқа өндіріс салаларына енгізу мүмкін. Мысалы алсақ, АҚШ, Ұлыбритания, Оңтүстік Корея және тағы басқа дамыған елдерде 5G технологиясының 2018-2019 жылдан бастап енгізіліп келе жатыр. Менің ойымша, біздің үкімет жағынан қолдау болса, біздің елімізде алдағы 2-3 жыл ішінде технология толықтай енгізілуі мүмкін. 5G-ға қатысты халықты алаңдатып отырған тағы бір сауалға тоқталсақ, ол тариф мәселесі. Себебі қазір бұл жаңа технология енгізілген елдерде 4G мен салыстырғанда тариф қымбатырақ. Сала маманы баға саясаты қалай қалыптасатынын былай деп түсіндірді. Как только ты попадаешь. Тұтынушы 5G таратылатын жерде тұрса, мәселен, мегабит немесе мегабайт үшін 4G-ға қарағанда көбірек ақша төлейді. Оның себебі айтып өткенімдей, 5G-дің мәлімет тарату жылдамдығы жоғары. Яғни, интернет трафикте жылдам жұмсалады. Сәйкесінше, тариф те қымбаттайды. Оның үстіне жеке компаниялар ұсынып отырған жаңа қондырғылар қымбат. Осы ретте әлемдік байланыс операторлары 5G тарататын өзіндік құрылғыларын жасауға тырысып бағуда. Себебі, оператордың өз өнімі бәсекелестерге қарағанда арзанырақ болатыны анық. Осының бәрін ескере келе, бізде жаңа технологияны енгізбес бұрын өзіміздің жеке қондырғыларымызды жасап, халыққа арзан байланыс қызметін ұсынбақпыз. Жалпы 5G стандарты не үшін қажет десек, ол ең алдымен жылдамдығы жоғары интернетпен қамтамасыз етуге арналғанын түсіну қажет. Кейбір сарапшылар тіпті 5G қосылған жағдайда пилотсыз көлік жүргізуге мүмкіндік пайда болатынын айтып отыр. Яғни 5G 4G мобильді байланыс технологиясымен салыстырғанда жылдамдығы
40 есеге артық технологияны ұсынады. Ғылым саласына қатысты соңғы тың ақпармен бөлісетін бағдарламамызды әр дүйсенбі сайын хабар 24 арнасынан өткізіп алмаңыздар. Бүгінгі айтарымыз осымен тәмәм. Сіздермен болған Жұрағат Баман.